Бүгінгі таңда мемлекеттік меншікте 7000-ға жуық ұйым жұмыс істейді. Олар мемлекеттік кәсіпорындар, акционерлік қоғамдар және жауапкершілігі шектеулі серіктестіктер. Түгендеу нәтижелері бойынша мемлекеттік меншікті оңтайландыру екі кезеңмен жүргізілетін болады. Алдыменен мемлекеттік меншік ұйымдарының саны 1000-нан аса ұйымға немесе 16%-ке қысқарады. Екінші кезеңде тағы 4600 жуық ұйымға немесе бастапқы санынан 65%-ке азайту ұсынылады.